бүгінгі шындықпен бетпе-бет бағдарламасының қонағы Батыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрының директоры Қуаныш Сайлауұлы Амандықов. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, әдеттегідей өздеріңізбен бірге бүгінгі сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза, ал біз бүгінгі бағдарламамызда Батыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрының қазіргі тыныс тіршілігі тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар қандай да бір тілек уәждарыңыз болса, біз әлбетте 26977 нөмірі бойынша күтеміз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауыл аймақтар үшін шаһарымыздың коды 7112. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қуаныш Сайлауұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас, мұйымырт, қауырт кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бағдарламаға келіп отырғаныңызда, біз отырғаныңызға бізде телекөрермендеріміз де дән риза. Енді әлі де жыл басы, сондықтан да өткен мешін жылы сіздер үшін несімен ерекшеленді деген сауалды қоймас бұрын, біздің операторларымыз дайындаған арнайы бір бейне түсірілім бар еді. Алдымен соны тамашаласақ, әрмен қарай әңгімемізді өрбіте жатармыз. Жақсы. Белгілі ақын драматург Иран Ғайып Иранбек Әбітайұлының «Мәңгілік елдің алтын адамы» атты республикалық театрлар фестиваліне Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар және жасөспірімдер театры, Шығыс Қазақстан облысы Семейдің Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театры, Оңтүстік Қазақстан облыстық орыс драма театры өз қойылымдарымен қатысуда. Фестивальдің ашылу салтанатына Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов айтулы өнер додасына Моңғолия, Македониядан, сонымен қатар көршілес өңірлерден келген құрметті қонақтар мен театрлар ұжымдарына қош келдіңіз айтып, алғыстарын білдірді. Қазақстанның түкпір-түкпірінен театр майталмандары, өнер майталмандары келіп отыр. Барша қонақтарға талай ұлы тұлғалар шыққан, өнердің шыңына шыққан азаматтарды қазақ еліне осы жерден жеткізген, тәрбиелеген қасиетті ақжайыққа қош келдіңіздер деп айтамын. Бүгін екі қос мереке болайын деп тұр. Біздің Батыс Қазақстан облысының қазақ драма театрының жаңа маусымы ашылуы. Сонымен бірге біздің атақты ақын драматург Иран Ғайып ағамыздың «Мәңгілік елдің алтын адамы» атты театр фестиваліне баршаңызға қош келдіңіздер деп айтамыз. Өз кезеңінде Македония елінен келген антикалық драма театрының ұжымы жуырда Македонияда өткен Стоби 2016 антикалық драма фестивалінде үздік өнер көрсеткен Батыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрының ұжымына жүлделерін салтанатты түрде тарту еткен болатын. Күні кеше қыркүйек айында естідіңіздер бәріңізде ақпараттан, Македония елінде халықаралық фестивальға барып 4 номинацияның 3-үн 3 жүлдені біздер өзіміздің қанжығамызға байлап келген болатынбыз. Соны македониялық қонақтарымыз осы фестивальға дәл келіп, сол жүлделеріміз табыстап жатыр бүгін. Бүгін ерекше күн болды. Македонияда шығарылмаған ішіміздегі қуанышымызды бүгін шығарып жатырмыз. Фестивальдің ашылу салтанаты Мұхит Мерәліұлының 75 жылдығына орай жазылған ән Мұхит қойылымына ұласты. Аталмыш драмалық дастан әнші Мұхиттің өнері мен өмірі туралы сыр шертеді. Бұл туынды күллі қазаққа Иран Ғайып деп танылған Иранбек Оразбаевтың қаламынан туған көркемдік эстетикалық тұтастығы мол тарихи философиялық поэмалар мен дастандардың бірі ғана. Мінекейіңіз, өзіміз көріп куә болғандай қуанып отырғанымыздай, өткен жыл сіздер үшін өте табысты жыл болды. Жаңа сюжеттен көргендей, жалпы қарашаңырақ аймағымыздағы өңіріміздегі қазақ драма театрында әйгілі ақын драматург Иран Ғайыптың жаңағы атындағы фестиваль өткіздіңіздер. Жалпы Македония елінде халықаралық фестивальда үлкен жүлдеге қол жеткіздіңіздер. Жалпы бұл қалай болды? Ғайыптан тайып осындай бас жүлде біздің театрға қалай бұйырды? Әңгімені алдымен осыдан бастасақ. Жақсы, жалпы былтырғы жыл еліміздің тәуелсіздігіне 25 жыл толды. Өте мерейлі тойы көп жыл болды. Жаңағы Македониядан келген біздің үлкен жеңісімізде осы тәуелсіздіктің тойына тарту іспеттес болды. Ал оған баруымыздың себебі арғы жылдан басталады, 2015-тен. 2015 жылы біздер Керч қаласында тап осы қойылыммен барып бас жүлде алған болатынбыз. Сол сапарымыздан кейін
интернеттен көрдім екен. Себебі біздің режиссеріміз қойған Қуандық ағамыздың да хабардар қылған болу керек. Андағы өзінің достары болды, ағалары, әріптестері болды режиссерлар. Біз шақырту алдық. Сол шақырту менен біз бардық. Баруда өте қиын болды. Қалай болғанда да шетел, теңіздің арғы беті дегенде. Оған облыстың басшысының үлкен көмегі, қолдауы, мәдениет басқармасының басшысының қолдаулары өте жақсы бізге қолқапсыр тиді. Қолдаулар болды. Олар біздің, яғни қолдау болғанда, баратын жолымыздың өзі үлкен қаржын талап етті. 21 кісі бардық. 14 миллиондай шығын болатын болды. Соның барлығын цифрды нақтылап айтқан кезде тауып берді, сессиядан шешілді де, сонымен барып келдік. Барып келгенде де көріп отырсыздар, ол жалы келдік. Жақсы нәтижемен қайттық. Содан кейін іле-шала фестиваль басталып кетті ғой, өзіміздегі. Театрымыздың ашылуы бәрі бір-біріне тұспа-тұс келді. Енді сол жерге македониялықтар келді, көріп отырсыздар. Олардан үш адам келді. Солар жаңа жүлделер табыс етіп кетті. Той тойғаласып жатыр. Табысылай басталған болатын. Енді әлде де алда осы шетелден шақыруы келді Греция еліне. Бірақ та біздер тап қазір сол жаққа қарай жолымыз түспейді ау деп ойланып отырмыз. Себебі жазда тап сол уақытта Астанада Экспо 2017 халықаралық көрме басталады. Өзіміздің Қазақстанда жеңіп алған болатын. Осыдан 4-5 жыл бұрын. Соған біздер екі қойылыммен бармақпыз. Оның екі қойылымда атын атап түсін түсте болады. Ол жаңағы Мәңгілік елдің алтын адамы деген үлкен тарихи қойылым, классикалық. Екіншісі Жәмила деген қойылым. Шыңғыс Айтматовтың. Шыңғыс Айтматов. Осы екі қойылыммен барып, Астана төрінде Жастар театрында өзіміздің Экспоға шашуымызды шашпақшымыз. Халыққа, өзіміздің астаналықтарға, жан жақтан келетін қонақтарға өзіміздің Батыс Қазақстанның өнерін көрсетпекпіз, насихаттап. Енді кеңірек, көбірек айтатын болсақ, жалпы Македония елі қойылымды қалай қабылдады? Сіздердің өнерлеріңізді бас жүлде беретін деп әбден мойындаған ғой. Енді Македония елінде 8 театр қатысқан екен. Біздер арасында қатыстық та, жаңа уақыттың тапшылығына байланысты, ол жақтағы тұрған кездегі қаражаттың көп кетіп қалатынына байланысты біздер кері қайтып кеткен болатынбыз. Біз жолда естідік алғанымызды. Ақтауға келіп, Ақтаудан бері шыққан кезде естідік. Ал жалпы Македония сапарындағы бас жүлде алатынымызды іштей болса да сәл сезген сияқтымыз. Біздің режиссеріміз, бас режиссеріміз Мұқан бірге барған болатын. Көркем жетекшіміз Бибігүл Исалиева басты рөлде ойнады. Қалған актерлық құрам бәріміз ойнап болғаннан кейін режиссеріміз айтты ғой, өте жақсы ойнадыңыздар, сірә жүлдеге бір ие боласыңдар, қандай екенін білмеймін бірақ деді. Біз құдайдан тіледік, қайтып келе жатып Ақтауда болған кезде енді біз қазақпыз ғой, өзіміздің салт дәстүріміз, әдет ғұрпымыз бар. Сондағы Бекет атамыздың басына бардық, 21 кісіміз. Автобус, сондағы театрдың директоры автобус алдап берді, бізге тауып берді. Сол автобуспен барып Бекет атаға мінәжат қылып, құдайдан сұрап, Алладан тілеп. Бері қарай келе жатқан кезде түнде естідік пойызда. Содан кейін толықтай бас жүлде алғанымызды әлі де сезінбедік. Себебі қолымызда жаңа статуэтка да жоқ, тек қана хабарды ғана естіп отырмыз, қуанып жатырмыз. Келгеннен кейін көп ұзамай ол жақтан жаңа представительдер келді, табыс етті. Содан кейін барып уф деп көзіміз жетіп, көңіліміз тойды. Енді театрдың өткен жылы абыроймен атқарған бір ісі бұл жаңағы Иран ғайыптың қойылымдарының фестивалі болды. Жалпы енді әдетте өткен жылы сіздердің Рахымжан Отарбаевтың жаңа Атырауда өткен фестивальге де қатысқандарыңызды білеміз. Әдетте фестивальді әр өңір өзінің жаңағы жерлес ақын жазушыларына, драматургтарына өткізетін еді. Жалпы Иран ғайыптың фестиваліне бізде өту себебі неде? Әлде ақынның қалауы осы болды ма? Бұл былай. Жалпы облыстарда бір-бірден театр бар ғой. Қазақ театры бар, кейбір облыстар екі-екіден. Мысалға бізде орыс театры бар Островский атындағы. Сосын ол театрлар өздерінің актерлік құрамына қарай академиялық театр, жай ғана облыстық театрлар, бір-бірлері музыкалық драма болып бөлінеді. Соның ішінде мына үлкендер жағы көп аралайды облыстарда. Тұңғышбай ағамыз, Асанәлі ағамыз фестивальдарға барады, көреді. Содан кейін
біздің құрамға қызығушылық көп. Мына театроведтер жағынан. Олар біздің құрамды біледі, себебі біздің театр қай жерге барса да, қай фестивальға қатыспасын, қай жарысқа қатыспасын, барлығында да екінші орын алып көрген жоқ. Бас жүлде бірінші орын алады. Ол бір Құдайдың қалауы деп есептейміз, және актерлардың қан сорпа болған еңбегінің арқасында нәтижесі деп. Иранғайыптың да осы біздің театрдың қалауы, сол біздің актерлық құрамының күштілігі, олардың мықтылығы деп ойлаймын. Шеберлігіне тәнті болып тұр ғой. Жалпы драматургия жақсы болса ғана толыққанды көрерменнің жүрегіне жол табатындай үлкен қойылымдар шығады. Ал ол кісі ұлы драматургтердің қатарына жатады. Көзі тірісінің өзінде ол кісіні көптеген шетелдіктер мойындайды драматургиясын. Жаңылыспасақ, бұған дейінгі театр репертуарында ол кісінің қойылымдары болды ғой. Махамбет атап айтқанда, иә? Махамбет болды. Қорқыт болды. Махамбет те республикалық жарыста бірінші орынға ие болды. Бұл Махамбет бабамыздың 200 жылдығына арналған үлкен фестиваль болатын, осы Оралда өтті. Тағы да бір айтыла кететін нәрсе осы сөз арасында. Махамбет бабамыздың өзі сол Сырым батырдан, солардан рухтанып, отты өлеңменен қазір бізге үлкен рух қой, үлкен аруақ. Сол жаңағы Сырым бабамызға биыл 275 жыл болады. Соған байланысты біздің театрымызда бабамызға арнап қойылым қоймақшымыз. Бұған дейін бір қойылған қойым болатын, қойылым Сырым деп аталатын Рахымжан ағамыздың. Ал өзіңіз білесіз, былтыр 1-2 жыл бұрын Таркезең шықты ғой. Дүниеге Таркезең келді, Қажығали ағамыздың. Мұхаммедқалиұлы. Осы Қажығали Мұхаммедқалиұлының қойылымын оқып, қызығушылық туып, соған инсценировка жасап, өзіміздің театрдың сахнасында Сырымның бейнесін тағы да бір жаңа қырынан көрермендерге ұсынбақшымыз. Бұл да бір театрымыздың жаңалығы деп есептеймін. Рахмет. Енді жалпы театрға келер болсақ, театрдың бүгінгі тыныс-тіршілігі, енді 1993 жылы ашылған Қазақ драма театры бүгінгі күнге дейін өте қарыштап, қадам басып, тіпті жаңа өзіңіз айтқандай академиялық театрлардың өзімен бірге табандасып үлкен даму үстінде. Қазіргі күнде қанша қойылым бар, қанша әртіс бар, осы туралы тоқталсақ. Жалпы осы кезге дейін біздің театрымызға да Құдай қаласа келесі жылы 25 жыл болады, 93-тен деп есептесек. Ал егер документальный құжат жүзінде 1992 жылы өмірге келген екен құжаты, олай деп есептесек, биыл бізге тап осы 2017-де 25 жыл болады. Осы жылдар аралығында біздің Қазақ драма театры 140-тай қойылым қойыпты. Оның қазір 100-і репертуарда бар. Ал жалпы қалмай жүріп тұратын, ай сайын, жыл сайын қалмай жүріп тұратын 70-80 қойылым бар. Кейбір қойылымдар бар, тарихи қойылымдар, жылына бір рет қойылатындар болады. Олар да қазір өмір сүріп тұр. Кейбір заман талабына орай және декорациялардың тозуына орай адамдардың кейбір жаққа көшеді ғой, сондай соған байланысты кейбір қойылымдар түсіп қалды. Оның орнына жаңа қойылымдар пайда болды. Сондықтан да біздер қазір қоржынымыз бай, репертуарға кедей емеспіз. Жалпы әртіс туралы айтатын болсақ, әртістер қалай таңдалады, олар қайда оқып дайындалады, жалпы осы туралы? Жалпы әртістерден де жоғары оқу бітірген өзінің мамандығына сай әртістерді қабылдайды ғой. Қабылдаған кейінде олар 2 ай мерзімде сынақ мерзімінде болады. Содан кейін сол 2 ай мерзімнің ішінде өзін жақсы жағынан көрсетіп, жақсы рөлдерді игерсе, ары қарата сол театрда қалып, театрдың тұрақты құрамында қызмет қылады. Құдайға шүкір, бізде жастар да, орта буын да, үлкен аға апаларымыз да өте жақсы өнер көрсетіп, қазір үлкен ансамбльменен халыққа өзінің өнерін көрсетіп келе жатыр. Оған біздің әрбір қойылымымызды мысала келтіруге болады. Жастарға арналғанда бар әртүрлі жанрдағы трагедиясы бар, комедиясы бар, қалай бір тарихи қойылымдар бар, барлығын да игерген. Сондықтан да өзіміздің театрдың сол құрамының мықтылығына қатты мақтанамын, мақтаныш тұтамын. Жаңа өзіңіз айттыңыз, қазір үзбей жүріп тұратын жалпы 100-ге жоқ қойылымдар бар деп. Енді кейінгі кезде мысалға шетел шедеврларын аударып, қазақшалап жаңағы театр репертуарына енгізу өте жақсы қарқын жүргізілуде. Жалпы бұл енді өнер әр ұлтқа, халыққа бөлінбейді, бірақ енді
дәл біздің драматургтердің бүгінгі күннің тақырыбын таппас башу айта алмағандығы ма, әлде бұл нені айқындайды жалпы осы? Әрине, өнер ұлтқа бөлмейді. Егер театрлар, біздің театрда да жаңағыдай шетелдік классиканы аударып, не болмаса ортаңғы дүниелерді, мысалы бүгінгі болған, қазір тапқаза жүріп жатқан қойылым бар, болмаған оқиға деген Мария Ладо Украин ұлты. Ал оны, біз оның ұлтына қарамаймыз, шығарманың маңыздылығына, оның өміршеңдігіне қараймыз, көрермені жүргені жол табатынына. Ал ондай қойылымнан тіпті бас тартып қоймаймыз дейтін болсақ, онда біздің театрымыз әрине кейбір жағдайларда басқа театрлардан жайлап қала бастауы мүмкін. Сондықтан да біздер классикамен бірге шетелдік қойылымдарды да бірге алып жүріп отырамыз. Аудармаларды әсіресе ол заман талабына сай болады. Себебі көптеген басқа театрларда, шетелдің театрларында, көрші мына Ресейдің театрларында да осы үрдіс ұстамаған. Себебі олар жай ғана өздерінің еліндегі, өзінің елінен шыққан жазушылармен ғана шектелмейді. Міндетті түрде шетелден оларға да, мысалға Ресейге біз шетел болып саналамыз, Тәжікстанның да қойылымдарын қояды, татарлардың да қойылымдарын қояды, өздерінің ішінде болғанмен олар автономия ғой. Егер жауһар дүние болса, шағын бір тақырыпты қамтығанменен әпәсім дүниелер болады. Оларды көріп қалғаннан кейін режиссерлер қызығады, сосын оны көркемдік құрамға салады, оны оқығаннан кейін бізге керек деп шешеміз де қойылады. Ол көрермендердің бір керегін ақтайды. Яғни айтар жалғыз бір аймаққа емес, немесе бір жаңағы ұлтқа, халыққа емес, жалпы адамзатқа айтар бар дүниелерді әлбетте аламыз дейсіз, пайдаланамыз дейсіз. Енді классика деп өте жақсы айтып қалдыңыз. Көптеген телекөрермендеріміздің, жалпы театр көрермендерінің аузынан құлағымыз шалып қалып жатады. Осы біздің театр неліктен мына классикалық дүниелерді көбірек сахналамайды екен деп. Енді оның ішінде әлбетте Қыз Жібек пен Қозы көрпеш Баян сұлу қойылымы сіздердің репертуарларыңызда бар екенін білеміз. Мысалға 1993 жылы алғаш Қаракөз қойылымымен ашылыпты. Жалпы осы Әуезовтің немесе басқа да ақын жазушылардың драматургиялық шығармаларын сахналау жоспарда бар ма? Классикалық шығармалар. Бұл қойылымдар, жаңа айтқан, өзің айтып отқан қойылымдар Қыз Жібек те, Қозы көрпеш Баян сұлу да біздің репертуарымызда. Бірақ одан әріде Айман Шолпан бар, үлкен қойылымдар. Еңлік Кебек бар. Еңлік Кебек бар. Оларды да сахналау біздің ойымызда бар. Себебі біздің Мұсағали деген әріптесіміз, ағамыз. Сол кісі осы нәрсені көп қаузайды. Айтады, бізге классика керек деп. Үлкен мына Сердеш ағамыз, олардікі өте дұрыс. Себебі жаңағы Еңлік Кебектер, Айман Шолпандар кезінде де бізде болған болатын. Ескі театрымыз болған кезде. Бірақ жаңағы айтқандай, кейбір актерларымыздың қоныс аударуына байланысты сол жылдарда әртүрлі жағдайларменен кейбір актерлардың өмірден өтіп кетуіне байланысты жаңағы үлкен қойылымдар тоқтап қалған болатын. Ал оларды қалпына келтіріп қайтадан жамап жасқасақ, ол бұрын қалпын бермейді. Сондықтан да біздің ойымызда болашақта жаңа классикалық қойылымдарды шақыртуменен жақсы үлкен режиссерларға тапсырыспенен қойдыру ойымызда бар. Осы айдың аяғында, қаңтар айының аяғында бізге театрымызға Тұңғыш баяғымыз келіп, классикалық қойылым, дүниежүзілік Шекспирдің Гамлетін сахналамақшы. Ол да біздің театрымызға үлкен бір жаңалық болады. Жалпы облысқа жаңалық болады. Себебі Гамлет бізде қойылмаған болатын. Ал Гамлет қойылмаған театрды мына Ресейде театр деп есептемейді дейсіз. Үйдеп айтпай ақ қояйын, бірақ та жаңағыдай алдыңғы қатарлы театрлардың қатарына қоспайды оларды. Жақсы. Сөзіңіз аузыңызда, бізге осы орайда хабарласып отырған бір телекөрерменіміз бар екен. Алдымен сұрағын тыңдап алайық, арымен қарай әңгімемізді жалғастырып жатармыз. Қайырлы кеш, біз сізді тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қоя берсеңіз. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Мен сұрағым ба, әлде ұсынысым ба? Иә, ұсынысыңыз. Былтыр ғана мерейтойы өтті білемін. Біздің жергілікті Мұхадес Есімғалиев дейтін ағамыз болды ғой. Иә, иә. Айта беріңіз. Иә, соның бір жақсы шығармасы бар еді, жазы төгілген жаз. Иә, сол шығарманы мына облыстық драма театрының сахнасында шығаруға болар ма екен әлде? Сол шығарма бойынша. Рахмет. Түсіндім. Мұқадес Есімғалиев ағамыздың шығармасын сахналау турасында. Мұқадес Есімғалиев ағамыз, жерлес ағамыз, ол өте
жазушылығы, таланты жағынан үлкен жоғары бағаға ие болған ғой осы республикада. Ол кісінің шығармалары жай ғана әңгімесінің өзі адамды бейжай қалдырмайды. Ол кісінің жаңа да шығармасы болса, егер жаңашып отқан мен естімей қалдым, атшын сол кісіміз шығармасын алып келсе бізге, осы именно қазір жаңа естілмей қалды аты шығарманың, осы шығарманы қоюға қалай қарайсыңдар деп біздің көркемдік құрам алып келсе, біз оны қарап оқып талқылап дүниеге келтіруге септігімізді тигіземіз. Себебі ол кісіні енді бүткіл мұқым қазақ біледі ғой. Енді ол кісі тарихи тақырыптарға да қалам тербеді, мысалға зерлі тон романы бар деген сияқты. Яғни көркемдік кеңеске келсе, сіздер талқыға салып, біздер қоюға тырысамыз. Мүмкін ол кісінің былтыр мерейтойы болды, меніңше ұмытпасам. Ол кісінің шығармасына шынымен де біздер осындай ұсыныстарменен қоюын жеделдетеміз. Ал егер осындай ұсыныстар болмаса, шынымен ол шығармалар жатып қалуы мүмкін. Немесе басқа бір облыстың театрлары қойып кетсе, біздер санымыз соғып қалуымыз мүмкін. Біз сондықтан да өте жақсы сұрақ болды, рахмет сізге. Түсінікті. Енді театр өмір айнасы деп айтады. Жалпы кей кезде талас тартыстарда баспасөз беттерінде көрініс беріп қалып жатады. Мысалы, драматургтар мен жаңағы режиссерлардың бір-бірімен келіспейтіні, драматургтардың кейбір өкпе наздары бар режиссер айтатын, жалпы біздің дайын шығармамызды алмай өздері жазып, өздері қойып, өздері бейімдейді деп. Бұл енді неден туындайды осындай? Жалпы бүгінгі күннің бейнесін театр тап басып ашып беріп жүр ме? Қалай ойлайсыз? Әрине, бұл сұрақ өте нәзік сұрақ деп айтсақ болады. Егер бір жерде айтатын болса, қазір шынымен бір адамның аты жөндерін айтуға болады. Тап осындай мәселеге, осындай бағытқа барып жүрген. Бір шығарманы алады да, бір ағаларымыз. Сосын оған өзінің сөзін қосады. Өзінің соавторы алады да, соны тіпті классика Ғабит Мүсіреповтің өзін. Сосын оны халыққа ұсынады. Оны әрине халық деген сұқыр емес қой, халық деген надан емес қой. Халық бәрін көріп отырады да, ашынады әрине. Бұл не нәрсе деп. Құдайға шүкір, біздің театрымызда ондай нәрсе болған жоқ. Бірақ та кейбір театрлардан осы нәрсені біздер көріп, өз көзімізбен көріп, қайтқан кезіміз болды. Ол әрине уақытша ғана құбылыс деп есептеймін. Бәрібір ол шындық шықпай тұрмайды ғой. Солай. Ал жалпы қазір қойылымдар бүгінгі күннің бейнесін тап басып ашып бейнелей алып жүр ма? Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, театр өмірдің айнасы деп. Бұл қанат сөз дәл айтылған. Театр өмірдің айнасы. Егер театр болмаса, театрда жаңа шынайы өмірді бейнелейтін актерлар болмаса, халық өзін өзін қайдан көреді? Бір-біріне қарап бағалай алмайды ғой. Олар сол үшін де театрға келеді. Сол театрдан тәрбие алады. Ал жалпы бір ғана біздің театр демеймін. Жалпы Қазақстан театрлары қазір даму үстінде. Өте қарқынды даму үстінде. Себебі біздің еліміз дамып келе жатыр. Осы азғантай 25 жылдың ішінде Қазақстанның қарыштап дамып жатқанын кейбіреулер көргісі келмегенменен ол өзін өзі айқындалады. Біздің жаңа Керчіге барып алғанымыз, Македонияға барып алып келе жатқанымыз бас жүлделерді, одан қала берді республикада осындай үлкен-үлкен тойлардың, фестивальдердің болып жатқаны ол біздің еліміздің дамығанын, қарқынды дамығанын және жаңа өзіңіздің сұрағыңызға орай тап басып халыққа көрсетіп отырғандығының айғағы деп есептеймін. Рахмет, Қуаныш Сайлауұлы. Жоғарыда айтқандай, біздің шақыртуымызға ұлалып бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, біздерді осындай мәнді де әсерлі әңгімеңізбен ақпараттандырып, сауаттандырып жатырғандарыңызға мың да бір рахмет. Біз де телекөрермендерімізде дән ризамыз. Жалпы енді жергілікті жазушымыз қазақтың қадір атанған Қадыр Мырзалиев жазбасында айтады ғой, жалпы Грекияда театр алғаш дамыған, жалпы театр қай жерде орналасса сол қаланың орталығы болып саналған деп. Сол сияқты қашанда көрермендеріңіз көп болсын және академиялық театр деңгейіне көтеріле берсеңіздер деген тілегіміз бар. Рахмет, аман болыңыздар. Құрметті телекөрермендер, біз осымен қоштасамыз. Келер сәрсенбінің сәтінде жолыққанша аман сау болыңыздар.